Бөбек ұлттық ғылыми практикалық білім беру және сауықтыру орталығының құрылымдық бөлімі обсерватория базасы болып табылады. Ол 2009 жылы адамгершілік рухани білім беру бағдарламасының авторы Сара Алпысқызының бастамасымен осы бөбек орталығында ашылған болатын. Ол Қазақстан оқушыларының ғарыштық білім беруінде жетекші рөл атқарады. Ол астрономияның осы қазіргі ұрпақты тәрбиелеуде ерекше рөлі бар. Астрономия физика математикалық білімді ғана емес, сонымен қатар ол философиялық, экологиялық білім және де адамгершілік және жалпы эстетикалық тәрбиелік мән береді. Яғни адамгершілік рухани тәрбиелік мәні зор. Яғни осы тәрбиелік мәндерде біз балалармен жұмыс жасаймыз. Осы обсерваторияның базасында. Бөбек ұлттық ғылыми білім беру және сауықтыру орталығына астрофизика саласы бойынша, сонымен қатар басқа да салалар бойынша білім алуға осы орталыққа келіп отырмын. Орталықтың тағы бір ерекшелігі өз-өзін тану пәні, яғни адамгершілік және де рухани тұрғыдан білім беріп жатыр. Және де бұл бөбек орталығында қазіргі Қазақстан қоғамдағы жастар мен балалардың жан-жақты дамуына, сонымен қатар енді түрлі салалар бойынша, бағдарлама жүйесі бойынша білім алуға үлкен бір септігін тигізетін жақсы орталық. Обсерватория бөбек орталығының осы құрылымдық бөлімшесі бола отырып, ғарыштық бағыттағы білім беру бағдарламаларын жүзеге асырады және оны ұйымдастырады. Оқушыларды адамгершілік рухани тәрбиелеу үшін ғарыш туралы білімді пайдалану осы біздің обсерваторияның басты міндеттері болып табылады. Осы обсерваториямыздың қызметінің негізгі бағыттарының бірі ол халықаралық астрономиялық конкурстарға, олимпиадаларға, турнирлерге қатысу үшін Қазақстан Республикасы құрама командаларын дайындау бойынша сабақтар жүргізіледі. Біз Бөбек ұлттық ғылыми практикалық білім беру және сауықтыру орталығында оқушыларды халықаралық астрономиядан олимпиадаға дайындайтын бейіндік мектепке Шымкент командасы, ғарышкерлер командасы болып келіп дайындалып отқан жөніміз бар. Бұл бейіндік мектепте оқушылар, әр облыстағы оқушылар үздік деген, іріктелген, ерекше, яғни аспанды сүйетін, ғарышты жаңағы бағындырсам дейтін керемет оқушылар болады. Сабақ оқумен қатар бұл жерде адами, рухани тәрбиеге бағыттайтын, дүниетанымдарын ашатын дәрістер оқыладым. Бұл жерге келгенімнің негізгі мақсаттарының бірі осы көктемде өткізілген республикалық олимпиададан өткен оқушылар халықаралық аяу олимпиадасына қатысады. Соған дайындыққа келіп отырмыз. Осы жерде, яғни бөбек орталығында маған мұғалімдер астрономияның негізгі базаларын үйретіп, қандай жұлдыздар бар, қандай ғаламшарлар бар, оны айтып отырды. Және осыларды естіп, мен өзімнің оларға қызығатынымды, олар жайлы көбірек білгім келетіні жайлы түсіндім. Бұл жақта астрофизика пәні бойынша, жалпы рухани даму бойынша да бізді жақсы дайындап жатыр. Мектеп курсында біз астрономия жайлы толығырақ өтпейміз, ал бөбек орталығында біз астрономия жайлы көптеген мағлұматтар біліп, және зерттеулер көп жүргізе аламыз. Бақылау арқылы бұл жақта барлық жағдайлар жасалған, телескоппен біз әртүрлі аспан денелерін бақылай аламыз. Біздің осы обсерватория базасында телескоптар, компьютерлер және де робототехника жиынтықтары, жұлдызды аспанның жоғарғы деңгейлі проекциясы, керемет механикалық және оптикалық дәлдікке ие аппарат, ол ЗКР 4 атты планетария аппараты, Хауфман телескопы орнатылған және жұлдызды аспанды жаппай бақылау үшін бақылау алаңы да қарастырылған. Біз мысалы бұл орталықта галактика жүйесінде, аспан жүйесінде жұлдыздарды, сонымен қатар тұмандықтарды зерттедік, олардың орналасуын, олардың түрлерін зерттедік, телескоп арқылы жұмыстар жүргіздік. Бұл орталықтан алғаным аспан әлемі жайлы, яғни күн мен түннің теңелуі жайлы, және олардың қалай орналасуын, планеталар қалай орналасуын соларды білдім. Және шоқ жұлдыздардың
аттауларын білдім десем деп олады. Біздің үйірмелеріміз жаратылыстану білімдерін насихаттап, астрономияға және онымен байланысты балалардың ғылымдарға деген көзқарастарын дамытуға көмектеседі. Бұл осы жерде оқушылардың ғарыш бағыты бойынша факультативтермен үйірмелер, секциялар, қоғамдық жұмыстарын жүргізіледі. Ғарыш және ғарыш технологиялары туралы білімді зерттеуге және оны практикада қолдануға үйретеді. Бұл баланы ғаламдық ойлауға және де бәріне кең көлемді қарауға мүмкіндік береді. Және де осы астрономия жалпы шексіздіктің барлық сұлулығын ашады. Ол деп отырғанымыз, астрономияны біле отырып, жалпы шекті әлем емес, сонымен қатар осы біздің ғаламымыз шексіз екенін түсінеді. Бұл баланы қызығушылығын, адамдармен ашық сөйлесуін, жан-жақтылығын және де төзімділікті үйрететін осы философияның бірі болып табылады. Аспан әлемі өте шексіз және де ол жерде аспан әлемінде көп деген белгісіз сырлар көп, соларды ашқым келді. Астрофизика үйірмесінде біз тек қана аспан әлемін ғана емес, өзімізді де танудамыз. Өзіңіз тану негізінде ғылымға да өте керек. Көп деген ғалымдар айтқандай, біз жалғыз ғалымды ғана зерттегеннен әсер алмаймыз. Біз адамдармен араласуымыз керек, біз жаңа жаңалықтар ашу керек, біз сондықтан бізге өзіңіз тану пәні керек. Ахмет Байтұрсынов атамыз айтқандай, сен осы ортаға өзіңнің ақылыңмен емес, дарыныңмен емес, өзіңнің мінезіңмен енесің деген. Егер сенің мінезің жақсы, өзің жайдарлы болып жүрсең, кез келген ортада сені барлығы тыңдағысы келеді, сенімен бірге қасыңда табылғысы келетін болады. Осы бөбек орталығында бізге күнделікті рухани адамгершілік сабақтары өтіледі. Осы сабақтар барысында бізге мұғаліміміз өзіміздің мақсаттарымызды, армандарымызды толық айта біліп, өзімізге сенімді болу керек жайлы түсіндірді. Мен физика және астрономия пәнінің мұғалімі болғандықтан, бізде өзіңіз тану пәнімен және физика және астрономия пәнінің үйірмелері кіріктірілген сабақтары жиі өтіп тұрады. Бұл оқушыларға өзін-өзі тануға керемет бір мүмкіндіктер ашады. Аспанға ғашық қияли оқушыларды осындай керемет сауықтыру орталығында, обсерваторияда өздерінің жаңа қиялындағы, ойлап жүрген арманындағы мамандықтарын жазбай тануға көмек береді. Болашақта енді астрономия саласы бойынша ары қарай зерттеулер жүргізіп, осы саланы тобы дамытқым келеді. Аспан әлемі жалпы ол бір ғажайып әлем деп айтсам болады. Ол жақта белгісіз құбылыстар, таңғажайып құбылыстар көп орын алады. Ал енді аспан сферасы мына біздің табиғи ортаға тікелей әсер еткендіктен біз оны зерттеуіміз қажет. Өзіңіз тану пәні мен физика және астрономия пәнінің байланысы өте зор. Бұл оқушыларға қоршаған ортаны танып білуге және әрбір физикалық немесе астрономиялық құбылыстарды зерттеп білу барысында табиғи заңдылықтарды бұзбай, қоршаған ортамен үйлесімділікте өмір сүруіне үйретеді. Өз ұстану пәні тек қана адамдарды ғана емес, бізді табиғатты сүюді де үйретеді. Табиғат жалпы өте шексіз болып келеді. Бізде аспан денелері, космоста, осы біздің өмір сүріп жатқан планетамызда барлығы табиғатқа жатады. Жалпы астрономияның негізі ол аспан денелерін, яғни космосты зерттеу. Ал өз ұстану арқылы біз осы табиғатқа деген сүйіспеншілігімізді аша аламыз. Жалпы аспан әлемімен бізде қазір қоршаған ортаның тікелей байланысы бар. Адамдар табиғатқа тікелей әсер етеді. Мынау мысалы болып жатқан экологиялық мәселелер, болып жатқан мысалы жайсыз құбылыстардың барлығы осы адамдар әсерінен. Жалпы сол жыл сайын жүздеген балалар біздің іс-шараларымыздың қатысушылары болып табылады. Және де кейіннен осы бөбек орталығында өткен күндерді осы жылулықпен, яғни сүйіспеншілікпен бізді еске алып отырады. Осы бөбек орталығына келгелі бері көптеген жаңа жетістіктерге осы жерде жетіп жатырмын. Мектеп кеме білім теңіз дейді. Осындай асау толқынды астрономия ғылымын үйрену үшін өте нықты, берік кемелер керек. Сол кеменің бірі осы бөбек орталығы деп білемін.